Бақытты отбасы партиялық жобасын іске асыру аясында Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы бастауыш партия ұйымдарының арасында Ару ана байқауы өтті. 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне орайластырған сайыстың мақсаты қазақ халқының салт-дәстүрімен әдет-ғұрпын жаңғыртып, отбасылық құндылықтарды сақтау, ынтымағы жарасқан отбасыларды көпшілікке үлгі ету, сонымен қатар олардың қоғамдық мәдени шараларға белсене араласуына мүмкіндік жасау. Әдемі кештен әріптесім Мақпал Ерғалиева сюжет дайын. Кимешек, тақия, хақ орамал мен ұлттық нақышта тігілген киім. Қатысушылардың қай-қайсына болсын қарасан көзің тоймайды. Қазақ әйелінің символы осылай болу керек деген ой түйесің. Сайысқа барынша дайындалғандары көрініп тұр. Әр елдің көрінісі мен салт-дәстүрі осындай әйел аналардың бейнесімен өлшенері сөзсіз. Бастауыш партияның ұйымшылдығын көрсетеді. Яғни барлығы ұйымдастырып, өзін үміткер үшін дайындап, ол жаңағы байқаудың салт-дәстүріміз, отбасының құндылықтары, жалпы ұлттық мұра жобасы аясында да өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу мақсатында осындай жаңағы байқаулар өткіземіз. Бұл байқау біздің тек қала, Көкшетау қаласындағы бастауыш партия ұйымдарының арасында емес, жалпы аудандарымызда да бұл байқау жүргізілетін болады. Әйел отбасының ұйытқысы жанұяда ғана емес, жалпы қоғамда да бейбітшілік пен тыныштықтың шырақшы саналады. Әйел бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербетеді деген бар. Сондықтан біз жан жақты өзгелерге үлгі болуымыз керек дейді Ару ана байқауына қатысушы. Менің ойымша бұндай байқаулар өту керек әйелдер арасында. Өйткені әйел адам күніге үйінің шаруашылығымен, бала шағасымен айналысқасын. Кейбір кезде осындай өзінің әйел екенін сезінуді ұмытып кетеді екен. Сондықтан мынадай конкурстарда өзін көрсете білу, өз отбасы туралы айта білу, өнерін көрсете білу, және де барша әйелдер бір байқауда бір-бірімен қалай қарым-қатынас жасайтын, соның бәрін көреке болады. Байқауда қатысушылар үш кезең бойынша сынға түсті: өзін өзі таныстыру, тағам дайындау және өнерін көрсету. Сайыс қорытындысы бойынша мәдениет бастауыш партия ұйымынан Бақытгүл Ғалиева бірінші орынға лайықты деп танылды. Қамқор бастауыш партия ұйымының өкілі Айсұлу Әбілова екінші жүлдені иеленсе, білім бастауыш партия ұйымынан атынан өнер көрсеткен Гүлзира Кәкей байқаудың қола жүлдегері атанды. Алдағы уақытта Ару ананың көшпелі сайысын Целиноград және Шортанд аудандарында өткізу жоспарланып отыр. Мақпал Ерғалиева, Алишер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.